Құнды жәдігерлер көне тарихтың куәсі. Бүгінде астықты өлкеміздің тағы бір экспонаты Қостанай облысының бас картасы Санкт-Петербургтегі архивтердің бірінен табылды. Жергілікті ғалымдар ол 1880-ші жылдардың соңына қарай сызылған деп топшылайды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қостанай қаласының тарихи өлкетану музейіне тағы бір құнды жәдігер қойылды. Бұл Қостанай облысының ең алғашқы ген картасы. Бұл карта 1896-1902 жылдар аралығында салынған Санкт-Петербургтің архивінен алынған құнды жәдігер болып табылады. Сайын даланың тарихын ежелгі дәуірден бастап қазірге дейін зерттеуді жалғастыруға ерекше назар аудару қажеттілігі туралы президенттің бағдарламалық мақаласында баса айтылған болатын. Тобыл өңірінде бұл ретте ауқымды жұмыстар атқарылуда. Қостанай өңірлік университетінің профессоры Алмасбек Әпсадықтың айтуынша, бұл карта Торғай облысының әскери губернаторының пәрменімен сызылған. Ондағы мақсаты ол кезде қаланың шекарасы белгіленбегендіктен түрлі дау-дамайлар, жергілікті тұрғындар мен қала тұрғындарының арасында түрлі дау-дамайлар туып тұрған. Сол дау-дамайларды тоқтату мақсатында осы ненің қаланың шекарасын белгілеу картасы сызуды тапсырып бұйрық береді. Бұл картаны сызуға аға топограф Белоглазов деген кісі шақырылады. Мынау қазақ даласы кезінде патша заманында екі нүктеден басқарылған. Бір нүкте Орынбор, екінші нүкте Омбы. Сол әскери губернаторлар басқарған. Сол әскери губернаторлардың жанында топографтардың отделениесі болған. Өйткені жаңа жерлерді игеру керек. Бұл бас картаны сызған топограф. Ғалымдардың пайымдауынша, әскери губернатор бөлімінің қызметкері. Себебі жаңа жерлердің картасын сызып, игеруге бұл қызметпен айналысатындар үшін жеке нысан салдырған. Картаны толық сызылып біткен уақыты 1902 жыл. Себебі сол жылы Торғай облысының әкімшілігі Ішкі істер министрлігінің жерісі бөліміне хат жолдайды. Онда айтады, Қостанай қаласының жерін өлшеу үшін землемер жіберіңіз деп, жер өлшеуші маман жіберіңіз дейді. Сол кезде карта дайын болған, енді оның жерін өлшеп, оны заңдастыру керек. Сөйтіп землемер келіп, бұл нені өлшейді. Ал 1907 жылы бас жоспарға аздаған өзгерістер енгізілген екен. Бұған оның ақпараттық бөліміндегі жазудың үстіндегі қызыл сия дәлел бола алады. Алайда шекаралық кеңсе қателер тауып бекітпей кері жіберген. 33 ноябрьде өзгерістер енгізіп, мынандай қызылмен бояу жазуларды жазған. Бұдан кейін карта правительствующий сенатқа барып бекітілуге жіберіледі, бірақ правительствующий сенаттың межевая канцелярия деген не бар, бұл юстицияның жанында құрылған, министерство юстициядан құрылған межевая канцелярия. Мына картадан 16 картадан және ана газ деген землемердің өлшеген планынан 16 қате тауып, немесе 16 себеп тауып, бұл картаны бекітпей кейін қайтарады. Жәдігер арқылы Қостанай облысында Әбілсай атауымен жұптас ордабасы сай бар болғанын да білуге болады. Және 1800 жылы облысты 8000-ға жуық тұрғын қамтыған. Қалада тұру мүмкіншілігі тек православиялық христиан дінін ұстанатындарға ғана берілген ықпалдылық дейді Алмасбек Әпсадық. Әлия Құлтанова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.